Сирия мен Ирактағы қарулы қақтығысқа қатысып жүрген отандастарымызбен бірге олардың 200-ден астам әйелдері, содырлардың жесірлері мен бала-шағасы да жүр. Бұл туралы бүгін Астанада өтіп жатқан халықаралық конференцияда Ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Нұртай Әбіқаев мәлімдеді. Сондай-ақ төраға Даиш өзін ислам мемлекеті деп атап жүрген лаңкестік ұйым екенін, шын мәнінде олар түрлі елдердің ондаған мың өкілдерін қамтитын діни экстремистік топ екенін жеткізді. Сондықтан да бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері мен саясаткерлерді Даишты ислам мемлекет деп атамауға шақырды. Айта кету керек, бүгінгі жиында әлемнің 24 елі мен ақш еуроодақ және ресейдің уәкілетті орган жетекшілері бас қосып орта және оңтүстік азия елдеріндегі экстремизм мәселесін талқылауда. Сегодня мы видим, что Даиш и Боко Харам. Қазіргі таңда біз Даиш пен Боко Харам топтары өте қауіпті екенін, оның Әл-Қаидадан да асып түсетінін білеміз. Ол топтар қазір жаңа сатыға көтерілді. Олардың әртүрлі мемлекетте белсенді мүшелері бар. Олар лаңкестерді дайындауда алдына жан салмайды.